Жамбыл облысында жолаушылар автобусы мен жүк көлігі қақтығысып, 10 адам қаза тапты. Тағы 34 кісі ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілген. Жантүршігерлік жол апаты Алматы-Ташкент тас жолының бойында бүгін таңғы сағат 7-лер шамасында болған. 52 жолаушыны мінгізген қоғамдық көлік Шымкентке қарай шыққан екен. Жолда жүк көлігіне соғылып, жолаушылардың 10-ы оқиға орнында тіл тартпай қаза тапты. Оның біреуі бала. Ал Рысқұлов ауданының ауруханасына жеткізілген 34 жолаушының 7-і жансақтау бөлімінде жатыр. Апаттан аман қалған адамдарды жолшыбай өзге автобусқа мінгізіп жіберген. Қазір аталған іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Прокурорлар мен полицейлер жол апаты неден және қай көлік жүргізушісінің қателігінен болғанын анықтауға кірісіп кетті.